Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Нуарбек Жәлел. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі елімізде тағы 12 адамнан коронавирус анықталғанын хабарлады. Алтауы Нұрсұлтан және тағы 6 оқиға Алматыда тіркелді. Осылайша Нұрсұлтан қаласы бойынша 61 адам, Алматы қаласында 40, Қарағанды қаласында 2, Алматы облысында 1, Ақтөбе облысында 1, Шымкентте 2, Жамбыл облысында 1, Солтүстік Қазақстан облысында 1 адам қауіпті вирусты жұқтырған. Науқастардың жалпы саны 109-ға жетті. Пленарлық отырыста мәжіліс спикері Нұр Отан парламенттік фракциясының жетекшісі Нұрлан Нығматулин фракция мүшелері депутаттар атынан президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың коронавирустың таралуына қарсы тапсырмалары мен төтенше жағдай кезінде тұрақтылықты қамтамасыз ету бойынша әс-әрекеттеріне қолдау білдірді. Ол мемлекет басшысының дағдарысқа қарсы барлық тапсырмаларын орталықта да жергілікті жерлерде де нақты орындау қажеттігіне баса назар аударды. Мәжіліс спикерінің айтуынша, Нұр Отан фракциясы заңнамалық деңгейде елдің дағдарыстан кейінгі даму жоспарының іске асырылуына белсенді қатысады. Мәжілістің жалпы отырысында Қазақстан Республикасында бейбіт жиналыстарды ұйымдастыру және өткізу тәртібі туралы заң жобасы мақұлданды. Оған сай енді бейбіт жиналыстарды өткізу туралы алдын ала хабарлау тәртібі енгізіледі. Жаңашылдықтардың бірі, егер жергілікті билік митинг туралы хабарламаға жауап бермесе, ол автоматты түрде келісілген болып шығады. Қазіргі құжатта ең бастысы бейбіт жиынға қанша адам қатысатын, қандай мәселе болатын және қайда өтетін алдын ала ескерту қажет. Тағы бір ерекшелігі ұйымдастырушылар мен қатысушылардың мемлекеттік органдардың жауапкершілігі қаралып, журналистердің құқықтары мен міндеттері белгіленіп отыр. Осының барлығы мемлекет қоғам үшін өте қажет, деді мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин. Бұдан бөлек, митингтерге тыйым салу не тоқтату туралы шешімдер негізсіз болмауы тиіс. Ол үшін арнайы талаптар тізімі жасалмақ. Осы бейбіт жиындарды ұйымдастыру және өткізу тәртібіне мәжілісте енгізілген өзгерістер ең алдымен мемлекеттік органдардың халықпен байланысын күшейтуге ықпал етеді. Ол біріншіден. Ал екіншіден, азаматтардың кез келген мәселені ашық және еркін жеткізуіне мүмкіндік береді. Дидар арқылы қашықтан оқыту үшін 200 онлайн сабақ әзірленіп қойды. Жоспар бойынша тағы 1800 онлайн жоба түсіріледі. Осы мақсатта әлемдік тәжірибе зерделеніп, ортақ концепция қабылданды. Бұл туралы брифингте ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев айтты. Қосымша сабақ болып саналатын ресурстар арқылы оқушы, мұғалім және ата-ана арасында кері байланыс орнатылады. Бұл баланың үлгерімін бақылауға қолайлы. Ал өңірлердегі балабақшалары жұмысын штат режимде жалғастырады. Ата-аналар баласын өздері апаруға құқылы. Апармаған жағдайда баланың орны сақталады. Айта кеткен жөн, бүгінгі таңда балабақшаларда 67 мың бала тәрбиеленуде. Кеше айтқанымызда екі емделуші коронавирустан жазылып ауруханадан шықты. Олардың біреуі Алматы, екіншісі Нұр-Сұлтан қаласында емделді. Елордада және Ақтөбе облысында маска және антисептикті заңсыз сатқан 40 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Осы әкімшілік және қылмыстық істер бойынша 4 миллион маска мен 13 мың литр антисептик тәркіленді. Олар денсаулық сақтау мекемелеріне беріліп жатыр қазір. Бүгін Елорда мен Алматының толықтай жабылғанына 5-ші күн. Шаһарларда дезинфекциялау жұмыстары қарқын алды. Қала маңындағы бақылау өткізу бекеттері әдеттегідей жұмыс істеп жатыр. Қорған Төреғожа Қарағанды бағытына қойылған бекетке барды. Соңғы деректерді жеткізсін. Біз қазір қаладағы нөмірі 1-ші бақылау өткізу бекетіне келіп тұрмыз. Бұл жерден өткен тәулікте шамамен 83 көлік айналма жол арқылы өткізілген. Жалпы бүгінгі күні барлық бекеттерде ұзын ырғасы
2000-нан аса көлік айналма жол арқылы патрульдің басқаруымен өткізілген екен. Бекеттердегі жағдай тұрақты, барлығы бірқалыпты жұмыс істеп жатыр. Жаңа міне транзитті көліктердің кейбірі өткенінде байқадық. Оның алдында полиция өкілдерімен сөйлестік. Олардың айтуынша, егер осы Нұр-Сұлтан қаласында тіркелген болса, азамат яғни өте алады. Жалпы 22-сінен 25-сіне дейін осы бекеттерден заңсыз өтіп кетпек болған 56 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Оның 31-і 15 тәулікке әкімшілік қамауға алынған. Бұдан бөлек 9 азаматқа 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Тағы 16 азаматтың ісі сотқа жолданды. Бұдан бөлек полиция өкілдері қаладағы бизнес нысандарында тексерген. Атап айтсақ, мейрамхана, дәмхана, түнгі клубтар, караоке, барлар, моншалар, сауналар, міне осының барлығы жіті тексерілген. Нәтижесінде 2 саунаның иесі 5 тәулікке қамауға алынған, яғни карантинді бұзған үшін оларға осындай шара қолданылып отыр. Тағы да бір атап өтетін жайт, бүгінгі күні автобустар кешкі 7-ге дейін жұмыс істейді, яғни осы 26-сына дейін кешкі сағат 9-ға дейін жүріп келген қоғамдық көліктердің уақыты енді 7-ге дейін шектелді. Одан бөлек мына Қосшы, Қоянды, Талапкер, Қызылсуат, Жібек жолы, Ыбырай Алтынсарин, Нұрлы ауылдарына қатынайтын автобустар әзірге енді ол жақтарға жүрмейтін болады. Жалпы жағдай осындай, қатты бір өрес көліктердің өскені байқалмайды. Тіпті атап айтайық, елордада осы карантин енгізілгелі қылмыстардың саны 30%-ке дейін қысқарыпты. Алматыда құрылған арнайы штаб өкілдері қаланың бірнеше сауда орындарын аралап қайтты. Нәтижесінде бір күннің өзінде, яғни карантин тәртібіне қайшы жұмыс жасап тұрған 34 дүкен жабылды. Олардың біразына айыппұл салынса, бірнеше кәсіпкер 15 тәулікке қамауға алынды. Еске сала кетейік, карантиндік тәртіпті бұзған кәсіпкерлерге 265 мың теңгеден бастап 1,5 миллион теңгеге дейін айыппұл салынады. Сондай-ақ, штаб өкілдерінің айтуынша, қазіргі таңда мұндай сауда орындарын жауып тастау маңызды. Себебі Алматыда бүгіннен бастап қаланы зарарсыздандыру жұмыстары басталды. Ал жұмыс жасауға мүмкіндік берілген дәріхана мен азық-түлік дүкендеріне бір мезетте 5 адамнан артық кіруге болмайды. Және олардың кезектегі арақашықтығы 2 метрден кем болмауы тиіс. Бұл тәртіпті ұстанбаған кәсіпкерлер де жазаға тартылады. Бүгіннен бастап біз толығымен қала дезинфекцияны жасаймыз. Қала секторлерге бөлінген, сондықтан осы дезинфекция болып жатқан 20 күннің ішінде қала тұрғындарды үйде отыруды сұраймын. Тек қана азық-түлік және аптекаға баруларыңызға болады. Көкшетауда жалған хабарлама таратқандар қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болды. 56 жастағы қала тұрғыны осыдан бірнеше күн бұрын WhatsApp мессенджері арқылы облыс орталығына оңтүстік Кореядан келген адамдарда коронавирус анықталып, олар ауруханаға жатқызылды деп елді шулатты. Ол бұл әңгімені қонақта отырып, басқа бір кісіден естігенін айтқан. Аталған әйел ақпараттың анық-қанығына мән берместен оны құрбысына жеткізеді. Ал құрбысы оны 200 адамнан тұратын топқа таратқан. Осылайша қазір үшеуінің де үстінен қылмыстық іс қозғалды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі 274-ші бабының санкциясы бойынша кінәлілерге 1000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлету немесе 1 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Айта кетейік, бұл төтенше жағдай енгізілгелі бері тіркеліп отырған 3-ші дерек. Қазақстанда коронавирусты анықтайтын сынама тесттер жеткілікті. Бірер күн бұрын Қытайдан 60 мың жеткізілді. Алдағы аптада тағы 150 мыңға әкелінеді деген жоспар бар. Олар шет елден келгендерге және коронавирус анықталған адаммен жақын қатынаста болғандарға жүргізіледі. Ал сынама нәтижесі 12 сағатта белгілі болады. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігіне қарасты тауарлар мен қызмет сапасын және қауіпсіздігін бақылау комитетінің төрайымы Людмила Бюрабекова мәлімдеді. Сондай-ақ, алдағы күндері елге экспресс тесттер жеткізілмек. Ол иммуноферментті сынама әдісі бойынша қан құрамындағы қарсы денелерді анықтайды. Экспресс-тест негізінен әлеуметтік аз қамтылған
отбасының мүшелері егде жастағы адамдармен 18 жасқа толмаған жеткіншектерге жасалады. Ал егер өз денсаулығын тексеріп көруді қалайтындар болса, экспресс-тесттен ақылы негізде өте алады. И так как это частная лаборатория, негізінен сынама тесттер ауырып жатқан адам немесе ауруды жұқтыруы мүмкін адамдар ғана өткен абзал. Сынама алатын зертхана жеке болғандықтан олар ақылы негізде сынама жүргізе алады. Ал біз коронавирусты жұқтыру мүмкін адамдарды ғана тегін тексере аламыз. Бір адамға 5 тегін бетперде. Маска тапшылығы сезілген тұста елорда әкімшілігі бетперделерді тегін таратуға кірісті. Бүгін қаладағы 5 сауда орнында қорғаныш құралын тарату акциясы өтті. Оған 30 шақты ерікті жұмылдырылды. Игілікті шара еліміздің бас шаһарынан бөлек Шымкент қаласында да қолға алынған. Фармацевтикалық компаниясымен бірлесе ұйымдастырылған акция аясында әр қалада 50 мың дана маска үлестіру жоспарда бар. Ұйымдастырушылардың айтуынша, алдағы уақытта қайырымдылық шарасына Алматы қаласында қосылмақ. Осылайша 100 мың маска тегін таратылады. Бұл демеуші компанияның екі күнде өндірілген тауарына пара-пар. Мен сенесі осы карантин басталғалы бер бар ғой, балаларыма алып берген жоқпын баше. Үстіп без маска жүрмін, мені рахмет сіздерге үстіп беріп атқандарыңызға. Жаңнан енді шараны ұйымдастырған азаматтарға көптен көп рахмет. Істері ілгері жүрсін. На елімізге келген де тезірек кетсін. Еліміз тыныш отаным заман, оттасын заман болсын. Көп рахмет енді. Қазір өз маска табудың өзі қиын болды. Сондықтан мандай қайырымдылық жасаған көп рахмет. Только что из аптеки. Жаңа ғана дәріханаға бардым. Онда маска жоқ. Далада бәрі маскамен жүр, ал менде болса жоқ. Дәріханадан алайын десем, онда таусылып қалған. Мына акцияға рахмет. Қазір міне киіп аламын. Ертеңнен бастап карантинге байланысты елордадағы ломбардтар уақытша жабылады. Ал ақша айырбастау орындары басқада қаржылық ұйымдар жұмысы сағат 10 мен 16 00 аралығында жалғасады. Үй жанындағы дүкендер 8 сағат жұмыс істейді, яғни таңғы 10-нан кешкі 8-ге дейін азық-түлік өзге де қажет заттарды сатып ала аласыз. Дүкен демекші, Нұр-Сұлтан қаласында 50-ге тарта ірі сауда орны бар. Онда күн сайын зарарсыздандыру жүргізу міндет, антисептикалық құралдар да жеткізілген. Әрбір келушіде бір реттік маска болуы қажет. Сақтық ретінде азық-түлік тұтынушыға арнайы қаптамада оралып сатылады. Кассада тұрғандар 1 метр қашықты сақтауы тиіс. Кассирлер де арнайы костюмдермен қамтылған. Ең бастысы адам денсаулығы, коронавирус инфекциясын басқаларға тарауын тоқтату. Сондықтан осындай мәжбүрлі іс-шараға барып отырмыз. Ол әлемдік тәжірибе, барлық елдерде осындай шаралар қолданып жатыр. Сондықтан бизнес өкілдері өзіміздің халқымыз түсінікпен қарайды деп ойлаймыз. Шығыс Қазақстан облысының Шалғай ауылдарындағы мектептер қашықтан оқытуға дайын. Мәселен, Тарбағатай ауданының барлық мекемелері интернет желісімен қамтылған. Ақжар ауылындағы 600 орындық Мұхтар Әуезов атындағы орта мектеп ғимараты жақында ғана пайдалануға берілген. Нысан заманауи құрал жабдықтармен қамтылғандықтан төтенше жағдай кезінде оқушылардың үйде отырып ақ білім алуына толық мүмкіндік бар. Ауданда 9 мыңдай оқушы, 1500-ға жуық ұстаз бар. Олардың барлығы жаңа оқыту жүйесі туралы құлақтанған. Тарбағатай ауданы бойынша барлық мектепте интернет проблемасы шешілген, яғни 100% интернетпен қамтамасыз етілген, бірақ дегенмен таулы аймақта тұратын мектептердің интернет желісінің жылдамдығы кей күндері төмендеу мәселесі байқалады. Қашықтан оқытуды әртүрлі әлеуметтік желілер арқылы болса да, арнайы нақты платформаларды орнату арқылы болса да, біз бұл мүмкіндікті қамтамасыз етеміз. Яғни білім беру үрдісі тоқтамайды. Онда ешқандай кедергі жасалмайды. Жаһан жұртын дүрліктірген коронавирусты әлем елдерінің 466.800-ден астам тұрғыны жұқтырған. 21.150-ден астам адам осы кеселден қайтыс болды. The Guardian басылымының дерегі осындай. Италия бұл кеселден адам шығыны ең көп тіркелген ел болып саналады. Ал науқастар саны бойынша Қытай бірінші орында. Ақпарат көздері індеттің тез таратуына байланысты жер бетін мекендейтін халықтың 1/4 бөлігі карантинде жатқанын хабарлайды. Көптеген елдерде төтенше жағдай режимімен коменданттық сағат енгізіліп отыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әлем елдерін карантин талаптарын бұлжытпай орындауға шақырады. Ұйым басшысының айтуынша, қоғамнан оқшаулану арқылы ғана аты жаман ауруды жеңу мүмкін болады. Stay at home.
Үйде отырудың маңыздылығын тағы бір рет қайталағым келеді. Оқшауланудың арқасында ғана медицина саласына артылған ауыр жүкті жеңілдете аламыз. Адамдардың қозғалысын уақытша тоқтату керек. Алайда бұнымен мәселе толық шешіле қоймайды. Бұдан да басқа маңызды шараларды қолға алайық. Атап айтқанда науқастарды анықтап, оларды мәжбүрлі оқшаулаумен қатар тексерістен өткізіп, емдеп. Сонымен қатар, вирус жұқтырғандармен қарым-қатынаста болғандардың барлығын дереу карантинге отырғызу шаралары шұғыл түрде іске асырылуы керек. Коронавирус пандемиясының кесірінен келген экономикалық дағдарыс 2008 жылғы қаржылық дағдарыстан да ауыр болуы мүмкін. Дүниежүзілік сауда ұйымының басшысы Роберто Азеведо осындай пікірде. Оның айтуынша, пандемия аяқталғаннан кейін әлем елдерінің экономикалық өсімі тұралап, жұмыссыздық мәселесі өзекті болуы мүмкін. Жаһанның бірде-бір елі бұл дағдарысқа төтеп беруге қауқарсыз дейді. Ал жағдайды тек сауда арқылы ғана қалпына келтіруге болады. Сонымен қатар, сауда және инвестициялық айналым арқылы ғана бағаның қол жетімділігі мен тауар тапшылығынан құтылуға болады деген пікір білдірді. Пандемия әлем елдерінің экономикасына ауыр соққы болады. Жұмыссыздық белең алып, сауда саттық тұралап қалады. Болжам бойынша тіпті осыдан 12 жыл бұрын болған қаржы дағдарысынан да ауыр болмақ. Қаншалықты дамыған ел болса да дағдарыстың әсерін сезеді. Тығырықтан шығудың бір жолы сауда жасап қажетті тауар мен қызметті жеткізу болып отыр. Сондықтан медициналық дағдарыс аяқталғаннан кейін әлем елдерінің бір-біріне алыс берісінің нәтижесінде ғана көптеген мемлекеттер экономика тұрғысынан еш жинайтын болады. Бүгіннен бастап Жаңа Зеландияда карантин енгізілді. Ол бір айға созылады. Жаңа ереже бойынша тұрғындардың сыртқа шығуына болмайды. Ережені елемеген азаматтар әрі көлемде айыппұл төлейді. Тіпті бас бостандығынан да айырылуы мүмкін. Бұған қоса коронавирустың таралуына тосқауыл қою үшін барлық мекеме жұмысын тоқтатты. Айта кетейік, бүгінде Жаңа Зеландияда 283 адам вирус жұқтырған. Францияда да коронавирус кең тарап, қарқын алып барады. Індетпен күресу үшін ел президенті Эммануэль Макрон аймақта арнайы әскери іс-қимылдың басталуын жариялады. Рух күші деп аталған бұл бағдарлама коронавируспен күреске бағытталатын болады. Айта кетейік, қазір Францияда 25 мыңнан астам адам коронавирус жұқтырған. Қауіпті инфекциядан 1331 адам көз жұмды. Індетпен күресу жұмыстарына атсалысып жатқан барлық салаларға алғысымды айта отырып, алдағы әрекеттеріміз қандай болатынын нақтылау үшін жұма күні жиналыс өткіземін. Әскери операцияның басталуын елдің әскери және қорғаныс министрі құптап отыр. Операция Франциядағы COVID-19-бен күрес жұмыстарына бағытталады. Бұл логистика мен денсаулық сақтау саласына үлкен көмек болмақ. Украинада коронавирус жұқтырғандардың саны 145 адамға жетті. Ел үкіметі індетке қарсы ұйымдастырылған жаппай карантинді тағы 3 аптаға ұзартты. Сондай-ақ, мемлекет індетке байланысты төтенше жағдай жариялады. Бірінші маусымға дейін елден этил спиртін тасымалдауға толығымен тыйым салынды. Көктемгі әскерге шақыру науқаны уақытша тоқтатылды. Айда Қыдырбай толығырақ. Украина індетпен күресті күшейту мақсатында 12 наурыздан 3 сәуірге дейін карантин жариялаған еді. Алайда елдің 13 өңірінен коронавирус жұқтырғандар анықталып, ауру адамның саны 100-ден асты. Салдарынан кабинет министрлігі карантинді 24 сәуірге дейін ұзартып, 30 күнде мемлекет бойынша төтенше жағдай жариялады. Статистика демонструйы шоу патке захвою. Өкінішке орай ауру саны артық білет. Сондықтан карантинді тағы 3 аптаға ұзартуға мәжбірміз. Төтенше жағдай азаматтардың конституциялық құқығына қол сұқпайды. Біз вируспен күресті күшейтпекпіз. Халықаралық әріптестерімізбен бірігіп әрекет етпекпіз. Украина дәрігерлері қытайлық әріптестермен үнемі байланыста. Украина дәріханаларында антисептик әрі медициналық бетперде әлі де тапшы. Бұл ретте медициналық препараттарды заңсыз сыртқа саудалап жүрген алаяқтар саны артқан. Үкімет мұндайлардың жазасын күшейтеміз деп мәлімдейді. Билік пен қоғам бірігіп індетпен күресіп жатқанда украиналық азаматтардың денсаулығын саудаға салып жүрген алаяқтар тыйылмай тұр. Олар спирт және қауіпсіздік үшін қажетті құралдарды сыртқа саудалаған. Үкімет этил спиртін елден шығаруға, экспорттауға тыйым салады. Заңды бұзған азаматтарды қылмыстық жауапкершілікке тартуымыз қажет.
Мемлекет басшысының жарлығымен Украинадағы көктемгі әскерге шақыру науқаны жаз мезгіліне дейін шегерілді. Карантин аяқталғаннан кейін Украина бойынша 10 миллионға жуық адам жұмыссыз қалады деп болжайды сарапшылар. Аида Қыдырбай, Петр Бареко, Хабар 24, Украинадан. Жалғастырамыз. Ресейде конституцияға түзету енгізу бойынша жалпыхалықтық дауыс беру кейінге қалды. Бұл туралы Владимир Путин ресейліктерге жолдаған үндеуі барысында айтты. Айта кетсек, бұған дейін сайлау 22 сәуірде электронды түрде өтет деген болжам айтылған. Дегенмен, әзірге оның нақты қашан өтетіні белгісіз. Бұдан бөлек, үндеуде Ресей президенті коронавирус індетіне байланысты халықты әлеуметтік қорғау мен шағын және орта бизнесті қолдау бойынша кешенді шаралар ұсынды. Атап айтқанда, Владимир Путин жұмыс берушілерден еңбек нарығында тұрақтылықты қамтамасыз етіп, жұмыссыздықтың артуына жол бермеуді сұрады. Сондай-ақ, шағын және орта бизнес субъектілеріне салық бойынша төлемдері мен банк несиелерін 6 айға кейінге қалдыру мүмкіндігі берілді. Бұған қоса тұтынушы және ипотекалық несиелер өтеу мерзімі созылады. Құрама Штаттарында коронавирустың таралуына байланысты билік қатаң шараларды қолға алуда. Ережені бұзғандар айыппұл төлеп, жауапкершілікке тартылуда. Американың бірнеше өңірінде науқастардың саны күн сайын артып барады. Ел аумағы бойынша 68 мыңнан астам адам дертке шалдыққан, ал 1 мыңнан астамы індет құрбандарының қатарында. Жергілікті тұрғындар болса, дендерінің саулығы үшін заңға бағынуды жөн көріп отыр. Ал шетелде жүрген жерлестеріміз қазақстандықтарды карантин режимін сақтауға шақырады. Чикаго халық тығыз қоныстанған қалалардың бірі. Тұрғындардың барлығы үйде отырудың маңыздылығын түсіне бастады. Қазір бұған әр азамат жауапкершілікпен қарап отыр. Дүкендерде адамдар дистанцияны сақтап, бір-бірінен алшақ жүрге тұрсады. Аса қажеттілік болмаса, сыртқа шықпаймыз. Үйде отырып, қашықтықтан оқып отырмыз. Ұлттың денсаулығы әр бір адамның өз жауапкершілігіне байланысты. Біз өзіміз жырақта жүрсекте еліміз үшін алаңдап отырмыз. Жаңалықтардан Қазақстан үкіметінің бұл аурумен күресу үшін қолға алған барлық шаралар
өте орынды деп санаймын. Тек әрбір азаматтың қолдауы керек. Осы ақшыта коронавирустың таралу ұшағына айналған Нью-Йоркте өкпені жасанды желдету аппараттары жетіспейді. Бұл туралы Нью-Йорк штатының губернаторы Эндрю Куома мәлімдеді. Сарапшылардың есебінше бұл өңірге 30 мың аппарат қажет, ал қолда небәрі 4 мың аппарат бар. Губернатор індеттің қалада таралуын халықтың тығыз қоныстанғанымен түсіндіріп отыр. Қазіргі кезде 3800-ден аса адам ауруханаға жатқызылған. Бұл ауру жұқтырғандардың жалпы санының 12%, арасында ауыр халдегі 888 адам жан сақтау бөлімінде емделіп жатыр. Коронавирусты жұқтырғандардың арасында баспанасыздар да бар. Қалалық әлеуметтік қызмет өкілдерінің мәлімдеуінше, бір күн ішінде үйсіздерге арналған 27 баспанада 39 адам бұл дертті жұқтырып алды. Ажалдан арашалап алу үшін барын жасап жатырмыз. Халықты ешқашан денсаулығын нашар егде жастағыларға бөлген жоқпыз. Масардың Каир қаласында билік коменданттық сағат енгізді. Бұған өңірде қауіпті вирустың таралуы себеп. Бүгінде шамамен 20 миллион тұрғыны бар шаһарда мейрамханалар мен асханалар және сауда орындары жабық. Тұрғындар кешкі сағат 7-ден таңғы 6-ға дейін сыртқа шыға алмайды. Тәртіпті полиция өкілдері қатаң қадағалап отыр. Елде сәуір айының ортасына дейін барлық мектептер мен университеттерде сабақ тоқтатылды. Аймақтағы әуежайда жабық, ал Гиза пирамидаларында зарарсыздандыру жұмыстары жүріп жатыр. Туристерді қабылдау үшін қауіпсіздік шаралары ескерілуде. Айта кетейік, қазір елде 456 адам COVID-19 дертін жұқтырған. 21 адам осы аурудан жан тапсырды. Австрияда қазақстандық пианиношы Аида Ахметова карантин кезінде үйінде концерт қойып, көрші тұрғындарының алғысына бөленді. Бастапқыда жерлесіміз тұрғын үйдің кіреберісіне концерт қойғысы келетінін айтып, жарнама іліп қойған екен. Карантин кезінде тыныштықты жақсы көретін австриялықтар полиция шақырама деп те қобалжиды. Бірақ Моцарттың шығармасын орындап, Австрияның әнұранын шырқаған жерлесімізге адамдар зор ризашылықтарын білдірді. Тіпті одан жексенбі сайын концерт қоюды өтінді. Пианиношы қыз осылайша қиын сәтте тұрғындардың көңіл күйін көтергеніне қуанышты. Айта кетейік, Аида Ахметова халықаралық байқаулардың жеңімпазы. Ол ақштың әйгілі Карнеги Холл және Австрияның концерт хаус залында өнер көрсеткен. Және хабар соңында шұғыл ақпарат, ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері Нұр-Сұлтан қаласында деструктивті діни ағым өкілін ұстады. Ол Даиш халықаралық террористік ұйымының идеологиясымен бас шаһарда теракт жасамақ болды деген күдік келінді. Тергеу барысында ұсталған азаматтан жарылғыш құрылғы тәркіленді. Қазір қылмыстық кодекстің 24-ші және 255-ші баптары бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізіліп жатыр. Қолда бар ақпараттар легі осымен тәмәм, амандықта қайта жүздескенше.